біздерге қазір мешіт керек. Қазір біз мына мешіттерге бара алмай қалдық. Бұл мешіт неге керек бізге? Егер де осындай дәулетті, осындай қазақ халқын құтқарам дейтіндер болса, егер де біз сол мешіттің үлгісін көрсетуіміз керек. Біз сол мешітте өзіміздің ата жолымыз зікірін салуымыз керек. Сол мешітте мына Тоқаевтың өзіне үйінен бастап дәрет алып бас киім кимесе кіргізбейтіндей оның алдында қараулар тұру керек. Ешқандай адам мына киімсіз, толық киімсіз кірмейтін болу керек. Яғни ата жолға жеке бір меншік. Сол мешіттің үлгісін қалыптырсақ, сол мешіт мінекей Құранда тұрған: «Ей Мұхаммед, сен ол мешітте намаз оқыма» деген іргесі құлығы. Сен тақуалыққа негізделген мешітте намаз оқы деген. Сондай тақуалыққа негізделген біз мешіт зікірменен тазарып тұратын болсақ, сол жерге келген намаз оқыған адамдар ерекше осындай ем шипа болады. Мешіттің үлгісі қазақта дегенді біз әлемге таратуымыз керек. Сол мешітке тіптен шейхтар басқалар келіп намаз оқып, ол өзінің аянына жалғанатын болады. Біз сол жерден жыннан тазарып тұрамыз. Ол мешітті қай жерге салу керек, қай жерде болу керек, онда Құдай өзі көрсету керек мінекей. Біз қазір осыны егердің атын болса, осы мына масхабқа қарама қарсы біз осы өзіміздің мешітіміз көрсетуіміз керек. Намаздың хикметі қандай болады? Намаз оқушы деген қандай болады дегенді, жалпы масхаб деңгейдегі намаз оқушы қандай болады дегенді біз соны үлгісін көрсетуіміз керек. Сонымен бірге қазіргі мынау біз сол мешіт арқылы қазіргі жерде жұрттың жаназалары дұрыс болмай жатыр. Анау тұрған жас бала кеше ол әруақ терістен ол әшен Құраннан бір екі сүре оқиды да соның жаназасын шығарды. Қазақта ондай болмаған. Үлкеннің, ғұламаның жаназасын сол дәрежедегі тақуа еркек үлкен шығарған. Әйелдің денесін сонда әркім өзіне сай өзіне сол кезінде айтып отқан, мен жаназамды пәленше шығарсын деген. Сондықтан сол жаназа шығаратын қазір соттары бар, прокурорлары бар, қызмет істеген бар, кезінде олардың бәрі жаман емес қой. Ішінде адал, ешқандай пара алмай осы халыққа қызмет істегендер бар ғой. Солардан біз қазір жаназа шығаратын имамдар дайындауымыз керек. Сосын бұна қазіргі сол мешітте біз тек қана осы қазақтың ғана өзінің құндылығын атын үгіт насихаттар жүру керек мінекей. Міне сонда ғана халық сол мешіт, сондай мешіттерді біз көбейте аламыз. Барлық жерде сол мешіттерге қарай бейімделе бастайды өзіне. Масхаб та соған бейімделе бастайды мінекей. Біз осыны қолға алу керек мінекей. Бұл да бірақ білмеймін, бірақ мынандай мәңгүт ел билік тұрған кезде әзір қиындау, бұлар әбден қай қасіретке түсу керек. Мынау қазір мына оп еп дегендердің бәрі өздерінің ана немерелерінен көгілдірлер пайды осындай қай қасіретке түскен кезде, балдар ана немерелер осы алғаш бола бастаған кезде, сонда кезде барып түсінбесе білмей айта қазір тіптен бізбен соғысатын болды. Бұл деген мінекей қазір мына орыс халқының қазақпенен ағайын туысқан екені, біздің ортақ рухани, біздің арамызда ортақ осындай таңба бар екені ол Алланың тамыз осындай дәлденіп жатыр. Мына кеше ғана бір орысқа айттым да, бір моншасына барым, мен жүрегім, қан ауырым осындай пайда болды дейді да. Мен айттым, сен осымен қазір мына арзандап халыққа сен сауап жасап жатсың, сен Құдайға қазір садақа беріп жатсың өзің еңбегіңмен. Ол қуанып кетті, шынымен солай ма дейді. Сенің намазың осы ден, сен шіркеуің осы болып тұр, сен қал тазартып отырсың, сен осысынен тайма. Өйткені ол таза ұстайды, бүкіл бәрін тазарып отырады. Қан моншасы керемет бір кішкентай монша, бірақ мына жерде қазақтар бар, олар 700 теңге сұрайды, ол дұрыс та жақпайды. Ал ол 500 теңгемен қан парын бәрін дайындап отырады да міне. Мен айтамын, сен қазір күніне 10 адам түсірсең 2000 теңге сен садақа беріп отырсың Құдай жолына. Сондықтан сен енді бірақ нәрсе бар дедім, сен анау өзің әкем бар дейді, әкем болса еді, анау өзің Иван Петроларыңдың аттарын көдіне өткені жинада бер, мен сен қылмаған, мен сіздің саған Құран қатым шығарайын, сонан кейін сосын айт сені деп. Сосын дедім, сен мына қан ауырынан жазылып кетесің дедім да. Ол қалай дейді да, сен мына қазақ тілін ал, кириллицамен кәдімгі, сонымен әлде сен қазақша өзің үйрен дедім. Мына көп нәрсені аңқы деген қазақша атауды сен өзіңше сондай қыл, сосын көресің бір айдан кейін сенің қаның өзгере бастайды деп. Шынымен ба дейді? Я дедім, ол өткен тәжірибеден өткен ғой. Осындай қазір орыстар қазақ тілін сөйлеу арқылы қан ауруынан, жүрек ауруынан бүкіл тазарып жатса, сонда мына орыстан біз бөлініп, біз оның өзі ақымақтық қой. Яғни орыстар біздің қазақ тілінен тазарып жатса, кер жазбасын деп отырса, оның туысқан бір жерде тұрмыз деген белгі емес пе одан артық? Бұдан артық қандай белгі керек енді? Осы біздің осы қазақтың осы надандарының мына жастарының мастығын пайдаланып ана үлкенде отырған әбілістің ұрпақтары мына қазақтың жастарын азғындап тозаққа байлап жатыр. Ертең бұлардың ұрпақтарының бәрі ертең анандай дәрежеге жеткенде онда не болады?
Сонда бұның бәрін кім жауап береді? Дұрыс аға. Онда енді деген ана кісі келісті ғой да шығарған. Келісті? Жарайды деді мен оны. Енді мен осыны өзім досыма священник Олегке айтып көрдім. Иә. Мен айттым, мен сен діннен шықты деп айтқан жоқпын ғой. Сен священниксің дедім. Түсінем дедім да. Бірақ сен аруақтарын жазып бер, сол үшін біздер мына жақтан жаңа дұға тілейік дедім да. Иә. Мен ойланайын дейді, священник қой өйткені. Менде бір нем бар дейді да, духовный водителім бар дейді да, алып жетін. Ол қалай, ол пір ма десем, жоқ, мен онымен ақылдасып тұру керекпін дедім. Мен айтамын, сен деген үлкен жігітсің ғой, өзің священниксің, сен кіммен ақылдасасың, өзің оймен жасамайсың ба десем, жоқ, мен бәрібір ақылдасу керекпін деп қалды. Мен енді оның жауабын біліп тұрмын, өйткені ақыл жетпейді олардың. Бұның себебі неден пайда болады? Бұның себебі мына Шәкәрім атамыз айтқан осы арақ, ақыл, оймастық дін қиянаттан шығып тұр, иман шатақтан байып тұр. Ол қайлай байып тұр. Қазір қарап отырсаң ата жолында 1% ғана еркек бар, 99% әйелдер бар. Неге? Неге олай? Себебі мына еркектердің Алла Тағала осы әйелдерден артық жаратты деген ғой. Артық жаратқаннан кейін еркектерде қиянатта артық. Оны көрдің ба? Ақылы, оның мастығы әйелдерін асып кеткен. Бір. Екіншіден, әйелдерде діл болған, нәзікжан әйелдер оны тез меңгереді, әйелдер түсінеді. Әйелдердің мына білімі қанша болғанмен еркектерден төмен. Білім артқан сайын оның қарсылығы да артады. Сосын бір жағынан жан болғаннан кейін әйелдер әрең тең. Сондықтан қазір әйелдер тез түсінеді, бірақ ата жолын әйелдер қылады осы. Ата жолын бірінші әйелдер қылады мінекей. Ауылда отынеге жіберген әйелдер путевка беріп. Осындай жолдама беріп әйелдер оның бәрі дәлдінеді, ол қаяққа барады. Себебі неге? Әйелдердің ақылы ол ана жоғарыға шыққаннан кейін олар осы қанағат дейді, не қарсылыққа түсе бастайды. Тоқтайды белгі бірден. Мен керемет болдым. Иә, мен кереметім болдым да, мынау атақ құмарлық басталады, иманның шатағына жалғаны болады. Мен өзім әйелім соған келді ғой. Ол айтты, менің айтқаныммен жүруің керек. Сен ата жолын сен емес, мен түзеймін деді. Ой, айналайын, кітап жазбатқан мен қой сен. Сен оққанда жоқсың, қалай түзейсің десем, жоқ дейді, сенікінің бәрі дұрыс емес, мен атам айтып тұр дейді. Міне, осындай жағдай болды. Міне, қазір қазақта осындай. Мына білімді қауымдар, профессор, академик болған сайын, олар қайта иманын жоғалта бастайды мінекей. Иман әлсіз. Иман ана еңбек еткен ауылдағы адамдар мінекей. Міне, оны солар тез түсінеді. Енді сен көрдің ба, екі орыстық кәзінің болды. Біреуі кәдімгі священник, дін адамы, екеуі ол шіркеуді де көрмеген екінші. Менің айтып отырғаным. Монша. Монша, ол соның өзіне ол қуанып кетті. Мен амал орындаймын дейді. Оны қабылдамай тұр. Өйткені бұнда иман артық ана еңбекте. Ана сен священниктен менің ана моншашымның иманы артық бұнда. Мәселе иманда. Сондықтан бізге қазір әйелдердің қанша дегенмен еркектерден иман артық. Өйткені ол бала туады. Ол қанша дегенмен Аллаға құлшылық жасайды. Өзің амалын ет. А еркектердің бәрі әлеуленменен жүріп, кәдімгі әйтеуір көлденең табыс тапса болды, семьяны асырасам деп иманын жоғалтып алған еркектер. Сондықтан қазіргі тоқайыптан көрі иманы анау отырған ана қойшының иманы айдам. Сол сияқты енді қазір мынау не бір ақылдым деген. Мен кеше мына нені көрдім, бизнесмендердің жаңа арман тасыған деген алған екен де, анау Шешенбаев деген жақсы бизнесмендер ғой. Қарап отырсаң ол керемет ақылды, мен Алланы танып жүрмін дейді. Бірақ оның иманы жоқ та, иманыз. Өйткені айтып отқан әңгімесі алуаты, оның керек жоқ, іштеме араласпайды, мына көгілдір нелер көбейіп жатыр, оның керек араласудың керегі жоқ, оның иманы жоқ. Соншама миллиардтаған миллиардер өзі қазақ, сөйтіп жүріп, бірақ сол қазақ халқын құтарып ол саусағында қозғалғысы келіп жатқан жоқ, иманы жоқ өйткені. Көрдің бе? Ол айтады, мен алланың тану жолында жүрмін дейді. Мінекей осындай қазіргі мына дәулеттілер, байлар бар, бұларда иман жоқ. Бұларда сенім де бар Аллаға деген, бұларда ана отырған жалпы адамдық тазалық бар, бірақ иман әлсіз. Ал иманды ол өзің мына атағыңды, шатағыңды жеңіп, көре алмастық, іштарлықты төменге түсу арқылы да. Бұны мына Інжілде былай деген. Осымен бір қорытындап кетейік. Інжілде өзің артына ерген сахабаларын сол енді үлгі көрсетіп жүріп, сонда бір бай дәулетті кісі келіпті да. Келіпті, айтты, мен депті, сендерге еріп осы иманды қалай меңгерем деген да. Иман Қиса пайғамбармен байланысты. Қалай меңгерем деген, өйткені мына емшілікте, қасиетте бәрі сол иманмен байланысты. Иманмен егерде әлсіз болса, ол қарама-қарсылығына түсіп кетеді.
атақ қой қанша дегенмен. Сол да айыпты, сен мынау таза жүр, әкешіңе көмекте, жетім жесірге де осы бүкіл шариғатты айтып шыққан ғой оны. Сөйтіп сонда сен сен сонда бізге ерген боласың деп. Жоқ депті. Бұның бәрін мен жасап жүрмін депті да. Мен де бар депті. Жаңа Сейсенбаевтың айтып тұрғаны сияқты ғой енді. Мен де бәрін бар. Әкешіме көмектесем, туған туысқанмын, бұны бәрі бар депті. Бірақ дәл сендер деген менде дәрі жоқ деген да. Сондай қасиет жоқ деген да. Енді қасиет болмаған жерде иман да жоқ мінекей. Онда депті, сен плана дүниенің бәрін таратып берді, сосын бізге деп кеде бопты. Сол кезде бас салбырап кетті. Да үндінсіз кетіп қап, соның сахабалар не болды деген ғой. Сонда тұрып Иса пайғамбар айтты. Мына кедейден көрі депті, байлардың Құдай патшалығына кіруі өте қиын болады депті. Міне, қалай астарлап айтқанда, кедейден көрі байлардың иман Құдай патшалығына кіру, яғни Алла тағала сені кедей қылса, Алла тағала саған қанағат берген, саған шүкірлік берген, Алла тағала сенің көп нәрсеңді, күнәларыңды сонымен жойып отыр, саған Алла тағала иманды беріп ашып қойғанда иманның есігі. Мінекей. Сен мына кедейлікті, мына ол мына не деу мұрды, ол кедейлікті жамандық деу, кедейлік мінекей. Сондықтан көп жағдайда мынау сен кедейлікті өзің қолдан жасауың керек. Сенде дәулет бар ма? Сен сол дәулетің бәрін халыққа қызмет етуге берді. Сен өзіңе керегін ғана мен кедей сияқты өмір сүр мінекей. Қарапайым өмір сүр. Керегіңді ғана ал. Керегіңді ғана ал. Өзіңе керегін. Сен оны артық біреуден қана дүние жинама. Саған бір көлігің жетеді ғой. Міне Американың байларының өзі жаман Форд мінеді, миллиардерлер. Міне, оларда иман бар. А қазақтың байларында, қазақтың дәулетінде иман жоқ мінекей. Бар нәрсе қазір неге? Осының тірегінде иманды біз сенім деп өзгертіп, бейнелеп алып, осы мына діннің қиянатына түсіп кеткенбіз. Масқаптың діннің қиянат деген осыдан шығып тұр мінекей. Ал енді иманды болайық ағайындар. Иманның не екенін түсінейік, бірақ енді сол иманды біз түсінгіміз келмесе, Құдайдың үкімі түсті, Құдайдың жарлығы түсті, біз қалай да иманды қазақ еліне айналамыз. Соған қалай келе жатыр. Енді жуық арада үлкен бір таңғаларлық оқиғалар болады осы жаңа жылға дейін. Біз енді осы бетімізден қайтпайтын болсақ, біз әлі көшеге шығып, әлі дүниені көбейтеміз деп, ана ар ұят сұрамайтын болсақ, өзімізден іздемейтін болсақ, бізге қиянаттың, діннің қиянатын арттырамыз, бізге зұлымдықтар келе береді. Ендігі жылы тіптен егін шықпай аштық болуы да мүмкін. Қазір мінекей нан қымбаттатқан, қолдан қымбаттаттық мінекей егінді біз төмендетіп жібердік. Сондықтан біз қалай да дұрыс қазақ елін иманды елге айналамыз дейтін болсақ, бізге бірінші дүние емес, бізге денсаулық керек, бізге ақ жаулық керек, бізге онсаулық керек деп осы үш байламыз дейік ағайындар. Тағы да ертең мына Қытай ол өзін өзі төмендейді, Еуропа елдер төмендейді, Еуропа орыс мемлекетіне тәуелді болады мінекей. Орыс мемлекетіне тәуелді болады себебі, орыс мемлекеті бірте-бірте түсінеді, біз қазақ мемлекетінің, қазақтың ұрпағы болғаннан кейін Алла тағала бізді осында иманменен, осында рухани азық беріп тұрды. Өйткені біз орыс мемлекетіне қазір жан беріп тұрмыз мінекей. Осылай бізге орысша сөйлетіп, орыстың мына біздің ортақ таңбамыз болғанның өзінде, қазақтың таңбаны орыс халқы берген кезде, бұл Алланың хикметі. Сондықтан омызды, емізді ол мына тектік код ретінде алып, біз қалайда ортақ әлемдік рухани құлаттардың бәрі бол, анау немістікі, анау орыстікі демей, біз әлемдік рухани қол Құдайдың бізге түсіргені деп, біз қалғалымды елге айналуымыз керек. Барлық нәрсені ғылыммен өлшеу үйренуіміз керек. Ағайындар, енді бұл енді бұл айтқан менде аз ғана адамдар ғана бір жүрегіне баратын шығар. Қалғандарында осындай қиямет келді. Көбінесе жоғалта бастаймыз. Балдарымыздың да міне қысқара бастайды. Осындай бір азапқа келдік. Осындай жағдайда бірақ нәрсе бар, ол сені масхабты құтқармайды. Сені анау жеке-жеке сенің латын таңбасты құтқармайды. Сені мына атыңды қазақшаладым деген сенің оның ана жалған әкеңді, атаңды тәңірге бағалаған ол да құтқармайды. Сені құтқаратын Құдайдың өзі. Ал Құдайдың өзі деген не? Оның Құдайдың өзі біз дейді, ол тұрған мына ойпаттарда, бүкіл ойпаттарда Алла тағала өз белгілерін қойған Алланың сүйікті құлдары. Ал енді Алланың сүйікті құлдарына барып,
бару үшін де бірінші бізге тақуалық керек, тазалық керек, Құран керек, Құран қатым шығару керек, әуелі жалғану керек. Мінекей осы амалдарын қазір ата жолында топта меңгеріп атырмыз. Осы меңгеріп көбірек қазақ қалқын меңгеріге атсалсайық. Егер де мына дәулетті кісілер мұл болатын болса, Алла Тағала сауаптарыңды арттырып, ұрпақтарың осы қазақ жерінде тамырын тереңге жаятын жау керек болатын болса, біз мұна ата жолының ғалым мектебін ашып, бұл бейілбілік тұқылату емес. Бірінші мұна тұрған жалған ғалым тарихшылар, жалған сопылар, жалған діншілерді біз мешітті, ата жолының мешітін ашып, ата жолының ғалым мектебін ашып, ата жолының осы әлемге таныстырсақ, олар өзін өзі құлайды. Сонан кейін мұна арамыздан қалыпты басқаратын ата жолына иманды пенде сол Марғұлан Сейсенбаев сияқтылар солардың арасынан өзіміз дайындаймыз мінекей шығады мінекей. Сол азаматтар негізі ата жол арқылы ертең ел билікке келу керек. Олар енді дүние табудың, адалдықтың бәрін меңгерді ғой, бірақ енді иманды меңгеру керек. Ал аман болайық ағайындар. Әмин.